Еуропада желден қуат өндіру көрсеткіші төмендеп барады. Ай басынан бері баламалы ресурстан алынған энергия көлемі 15-20 пайызға дейін азайып қалған. Салыстырмалы түрде айтар болсақ, былтыр жел электр станциялары кәрі құрлыққа қажет энергияның 5-тен 1-ін өндірген. Жалпы Еуропа өндірілген жел энергиясының көлемі газы тұтыну және оның биржадағы бағасына тікелей әсер етеді. Мәселен, өткен аптада көгілдір отынның құны 3 пайызға қымбаттады.